Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Эфирде мүмкін емес ток-шоу және мен Дәурен Бабамұратов. Тарих ұлттың айнасы. Себебі тарихыңды айқындамай, ертеңгі болашағыңды бағамдау мүмкін емес. Ал талқылау тарасының талайын көрген қазақтың тарихы қашан бүтінделеді? Не жазылды, не қалды, не кедергі? Міне, бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Тарих ғылымдарының кандидаты, доцент Досалы Салқынбек мырза. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының директоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Хангелді Әбжанов мырза. Қоғам қайраткері, жазушы, профессор Смағұл Елубай мырза. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Берекет Кәрібаев мырза. Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты директорының орынбасары, тарих ғылымдарының докторы Светлана Смағұлова ханым. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің доценті, тарих ғылымдарының кандидаты Шәмек Тілеубаев мырза. Доцент тарих ғылымдарының кандидаты Нұрлан Атығаев мырза. Құрметті студия қонақтары, біздің бағдарламаның дәстүрі бойынша экранға назар аударайық. Бірінші сюжет. Тарих кез келген халықтың, кез келген ұлттың болашағын айқындап берері сөзсіз. Ендеше шынайы, жүйелі, бірізді тарихқа қол жеткізу бүгінгі қазақ елі алдындағы басты міндет. Осы күнге жеткізген бабалар қанының, жанының аманаты. Жан-жақтан көз алартып отырған мына қауырт заманда өз-өзіңе бүтін болмасаң, өзгелердің біздің жайымызды ойламасаңық. Соның айғағы болар ғаламтор сайттарындағы «Қазақ тек 15-ші ғасырда пайда болған, оған дейін болмаған» деген ақпараттардың бары және аз емес. Жарайды, ғаламторда кім көрінген ойына келген жаза береді деп мән бермеуге болады, бірақ өз қара көздеріміздің тереңде жатқан қазақ тарихынан әлі күнге бейхабар екендігі қынжылтады. Мен дөп басып айта алмаймын қашан пайда болған, бірақ ол бұрыннан бар. Ал оның қашан пайда болған, оны тарихшылар өздері айналысын. 15-ші ғасырда пайда болған, өйткені Абылай хан ханымыз бүкіл 300-ді қосып, жаңағы қазақ халқын біріктіріп, жаңа ел сөйтіп пайда болған. Сол бұрыннан бар қазақ батырлары, мысалы, қыпшақтың несіне де, мысалы, соны дейді айтсам болар екен. Қайналып тұрмын балшы. Қазіргі әдебиеттерде сол жаңағы 15-ші ғасырлардан бері қарай көрінеді. Алғашқы хандары Керей мен Жәнібек, соңғы ханы Қасым хан 1047 жылы. Тарих болды. Білмейміз. Қазақ болып ұлт болып құрылғанына бір 1000 жыл болды деп ойлаймын. Өзім сол пікір. Сол 14-ші ғасырлардан бастап хандық қолға алып ұлт болып өз алдымызға. Жәнібек пен Керей бастаған топтың арқасында осы қазақ хандығы кеңінен таңылып, бәрінен бұрын алда келе жатыр. Қазақ халқы бұрыннан бар, әйтеуір соны білемін, басқаны білмеймін. Қазақ негізгі хандығы сол кезде құрылған, оған дейін қазақтар болған, бірақ басқа хандықтардың құрамында. Кімдер бөлініп шықты ғой, Керей мен Жәнібек сол кезде мұсты пайда болған шығар, мәселен 1465-66 аралығында пайда болды деп ойлаймын, білмеймін. Оған дейін ол бірден хандыққа құрылған кезде ғана қазақ болды, ал оған дейін болған жоқ па? Жоқ, ол кезде қыпшақтар да біздің неміз ғой. Қазір біз айтып тұрмыз, просто нақ точкасын білмейміз да, солай шығар деп келатырмыз. Нағы атауымыз кім екен енді оны білмейміз. Біз бір ұлт болып, бір жер шарында табан тіреп тұр екенбіз, өзіміздің арғы тегімізді міндетті түрде білуіміз керек деп ойлаймын. Сол үшін мектеп оқулықтарына енгізу керек, тарихты негізі бүтілдей өзгерту керек деп ойлаймын. Қайтадан жазып шықсындар тарихшыларымыз. Өзімізге белгілі кеңес дәуірінде осы қазақтың рулық, мынау тайпалық қоғамын зерттеуге мүмкіншіліктер берілген жоқ. Бұл бағытта зерттелген ғалымдардың еңбектері тіпті пайдаланудан алынып тасталды. Негізгі шындық сол қазақ халқы сол өзінің байырғы адамзат пайда болған осы қазақтың жерінде өмір сүрген халықтардың негізінде қалыптасқандығын айтамыз біз. Мынау таңбалы тастар, әртүрлі тағы да басқа мынау
түркі заманынан қалған тасқа басылған ескерткіштер, бұлардың барлығы осы қазақ халқының тамыры тереңде жатқандығын бізге айғақтайды. Сөздің шыны керек, мемлекеттік хатшы баяндамасын осыдан бастады. Алдымен қазақтың этногенезін айқындау керек. Ежелден тілі, ділі, діні бір тайпалар өмір сүрген. Олар жаңағы көршілес тайпалар, туыстас тайпалар, бауырлас тайпалар, рулар. Осылардың ішінен қай әулет жаңа билік басына келсе, сол әулеттің қай әулеттің алапасы тасып, мейманасы асса, соның мемлекетте тайпалық бірлестікте соның атымен аталып келген. Осылардың бәрі бірінде бар тайпалар, екінші бір мемлекеттің де құрамында болып отырған. Сақ пен ғұн туралы да, үйсін туралы да осыны айтуға болады. Сондықтан қазақ халқы әу баста қауым ретінде меніңше сонау ежелден келе жатқан халық әрине қауым ретінде өмір сүрді. Тарихқа жауапты азаматтарға бұған дейінде елбасы бірнеше мәрте қозғау саларлық мүмкіндіктер берген еді. 1998 жыл халықтар тұтастығы мен ұлттық тарих жылы, 1999 жыл саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу жыл деп атап берді. 2000 жылды мәдениетті қолдау жылы деп атады. Мәдени мұра бағдарламасын ашты, толықтыру үшін бағдарламаны жалғастырды. Әлбетте ешкімде бұл уақытта жасалған еңбектерді жоққа шығармайды, алайда кемшілік барын да бүгіп қалуға болмас. Елбасы осы тарих тілдіне бірнеше рет сындар айтты. Әсіресе мынау мұғалімдердің съезінде, мысалы мектепте оқулығындағы тіпті асыра сілтеушіліктер садақты оғын атқан кезде 10 километрге дейін ұшып кетеді деген сияқты қисыны жоқ пікірлерді сынға алып, одан кейін кешегі жалпы бірдей еңбек қоғамына қарай 20 қадам мақаласында әсіресе қазақстан тарихындағы күрмеуі шешілмей жатқан мәселеге тағы да көңіл аударды былтырғы жылы. Бірақ тарихшылар бұл жағдайды да түсінбей қалды. Ал осыдан кейін барып қана биылғы жылы мемлекеттік хатшы осы елбасының тапсырмасымен тікелей халық тарих толқынында бағдарламасын негізге алып қазіргі кезде тарихты зерттеуде жаңаша бір бағыттың жүруі қолға алынғанын біз байқап отырмыз. Иә, ұлттың этногенезінің динамикасын көрсеткен ұлттық тарихты жазуға кеңес үкіметі мүмкіндік бермеді. Алайда енді мұндай мүмкіндікті жібермеуіміз керек. Қытайдың тарихшысы бар, Субейхай деген. Сол 7-ші ғасырдағы түргеш қағанатын, мысалы, бұл қазақтың қағанаты деп айтады. Өйткені оны көп дәлелдер келтіреді. Осының құрамындағы тайпалардың бәрі қазіргі қазақтың құрамында бар деп. Өйткені ол кісі 4 томдық қазақ тарихын жазған адам ғой. Сонда жаңа сөйтіп мысалдар келтіреді. Ал басқа елдің тарихшылары өсіп жатқан кезде біздің өзіміз жоқ, біз 15-ші ғасырдан ақ пайда болдық. Бұрынға дейін жаңағы ешқайда сонда біз көктен түсіп алдық па, екі аяғын мысал бірап халық деген болған ғой. Абай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Ғабит Кенжебаев шынайы тарихтың жазылмауы тарихшылардың кінәсінен емес, қоғамның қасіретінен деп білемін дейді. Ал ұлт тарихының ежелден барын дәлелдеуге қазақ сөзінің этимологиясына қатысты айтылған төмендегідей жорамалдарды да ескеру артық етпес. Қайсақ деген термин негізге алынып отыр, яғни сақтардың негізі, сақтардың ұрпағы деген қассақ деген, яғни қассақ, нағыз сақ, сақтардың ұрпақ деген ұрпағы деген термин негізге алынып отыр. Әрине өкінішке орай бұл бағытта да нақты міне қазақ сөзі осы кезде пайда болып, осыныдай негізде жүзеге асты деген пікір әлі толық тарихымда қалыптасқан жоқ. Қазақ атауы қайдан шыққан деген тақырыппен журналды алғаш ашқан кезде қазақ ұлыларының жазғандарын бергенбіз. Соның ішінде мысалы Шоқан Уәлихановтың әгі алаша ханның балалары ретінде түсінетін кезі айтатыны бар. Егер темірдің Тоқтамыс ханға қарсы жорығы 1392 жылы басталса, сол жылы қазақтардың алғашқы ханы алаш пен оның балалары өлтірілсе, шамамен мөлшерлеп алаштың 14-ші ғасырдың орта шенінде ғұмыр кешкенін анықталады деген пікір білдіреді. Осы сияқты дүниелер Абайда да бар. Абайдың жаңағы арабтан шықты қазақтың түбі дегені ол жаңағы дұрыс емес. Ол кейінгі мына діндарлардың бұрмалауы. Біздің негізі түбіміз түркі болу керек деп жаңағы айтатыны болу керек емес, анық деп айтады. Қазақтың пайда болуы деп жүрген хандық мемлекеттің құрылуына қатысты да тарихшылар арасында келіспеушілік бар. 15-ші ғасыр, ал жылына келгенде даудамайды.
аққу шортан хәмшаянның күйін кешіп, масқара болмайық десек, ойланатын кез әлде қашан жеткен еді. Әлі дау, әлі тартыс. Бір тобы айтады, 1428 жылы құрылған дейді. Бір тобы айтады, 1457-58 жылдар дейді. Екінші бір тобы 65-66 жылдар дейді. Соның біздің тоқтағанымыз сол 57 мен 58. Әсіресе 58-дің көктемі деген, мысалы, мына кімнің Берекет Кәрібаев тарих ғылымдарының докторы, осы жігіттің пікірі көбірек біздің көңілімізге қонын құрайды. Басқаларға қарағанда, өйткені айтқан дәлелі негіздірек Керей мен Жәнібектің бөлініп шығуы Әбілқайырдан. Ал енді халық ретінде, мемлекет ретінде жаңағы аренаға шығу сол 1465-66-ға келетін болу керек. Тарихты мемлекет жасамайды. Сол мемлекетті құрушы ұлт жасайтындығын ескерсек, қазақтың тарихы тереңде. Ендеше бар мәліметпен ішімізден жанжал шығармай бір мәмілеге келіп, бірізді пікірді қалыптастырып, тарихқа енгізіп қоюға болмас па еді? Смағұлова, енді біздің талқылап жүргенімізге осы бір, мен есіп келді деп айтайықсы енді бір. 15 жыл болған шығар, біз қазақтың тарихы, қазақ деген ұлт, яғни қазақ деген мемлекет, қазақ деген хандық қашан құрылды деген сұраққа жауап іздеудеміз. 1465-66 дейді, 1428 дейді, 1456-57 дейді. Осы нақты дәл уақытын анықтау қаншалықты маңызды? Жалпы осы кезге дейін бір пікір қалыптасты ғой. Сол пікір, мысалы, қазақ деген халық қазақ этнонимінің астында жиналғаны, топтасқаны, ол шынында Керей Жәнібектен басталды деген ұғым қалыптасты. Ол тарих шындық қой енді. Оған ешкім дау жоқ. Бірақ енді сол тұйтпау керек. Қазақ тек сол жерден басталды. Ары қарай не аспаннан түсті ма ол? Олай емес, мүлдем олай емес. Тек қана аты өзгерді, заты өзгерген жоқ. Мына ұлы даланың мәңгілік иесі, мәңгілік қожайыны қазақ деген халық болған, Алтын Орданың негізгі халқы қазақ болды ғой. Сол Керей Жәнібектің хандығына ауысқан рулар да сол Алтын Орданың негізгі рулары болды ғой. Қараңыз, бір тұтас болды. Оның арғы әрекеті беретін болсақ, түрік мемлекетінің құрылуы 552 жылғы, арғы қарай жаңағы сақтар, ғұндар, сақтар болып кете береді. Соның бәрі дұрыс ғылыми жүйе деп ойлаймын. Халық мәңгілік, адам атадан бері созылып келатқан қанымыз мәңгілік біздің ол. Сол кезде қай халық сол жақтан созылса, қазақ та сол жақтан созылды, аспаннан түскен жоқ. Сондықтан да жаңағы тарихқа қиянат жасап, оны шолтитпау керек деп ойлаймын. Яғни 1465-66-да біз білетін хандығы құрылды дейміз. Қазақ хандығының құрылуы. Оны немен байланыстырамыз? Тек атаудың келуімен ба? Мұхаммед Хайдар Дулати қазақты бір ғана атау айтты, соған байланыстырамыз? Сол атауға байланысты айтылды енді ол. Атауға байланысты. Хандық, хандық. Жалғыз дерек сол. Хандығы мына жылы құрылды деп айтқан жалғыз дерек Мұхаммед Хайдар Дулатидің дерегі. Ал енді қалған даталар ол ғалымдардың пайымынан шығып жатыр. Мен айтар едім, жаңа адам атадан бердек қалды ғой, сімекең. Мен айтар едім, ғылым тілімен айтсақ, осы далада арғы қазақтардың тұрғаны, өмір сүргені археологиялық тұрғыдан да, этимологиялық тілдік тұрғыдан да, гендік тұрғыдан да дәлелденген дүние. Мәселен, ана Пазырықтан табылған текеметтің өрнегі, ойуы, ол тура қазақтық екенін ешқандай дау туғызбайды. Немесе, алтын әшекейлер, мынау есіктен табылған алтын адамның, ол да қазақтық екенін ешкім күдігі жоқ. Енді антропологиялық тұрғыдан Оразақ Смағұлов дәлелдеді. Қола дәуірінен бері осы далада біздің бабаларымыздың тұрғанын. Мына далада тарихи үдеріс үзілген жоқ. Жалғасып жатыр қашан. Соның соңғы бір нүктесі айтайық, қазақ хандығының не келіп, одан қазақ деген біздің мына тарихты сақпағанымыз. Ал егер тарихтың дөңгелегі бұрылып түспесе, Шыңғыс шапқыншылығынан кейін мына далада қыпшақ деген халық тарих қатынасын шығатын еді, қыпшақ мемлекеті болып қалатын еді. Тарихтың өзінің түрлі оқиғасына байланысты күрт өзгеріп отыратын жағдай бар ғой. Бірақ сабақтастық, жалғастық, қазақтың осы даладан анау қола дәуірден бері келе жатқаны бұл ғылыми айғақ дүние деп. Оларда қазақ дегенде бірінші этнос бар, және этноним дейтін бар, және саяси термин. Бұлардан этнос жағына келетін болсақ, қазақ халқының бұл этногенезіне сәйкес келеді. Ал жалпы дүниежүзілік ғылымда, этнологияда дәлелденген мындай тұжырым бар.
этникалық процестер немесе этностар өз дамуының барысында 1,5-2,000 жылға созылып барып белгілі бір ұлттық сипат алады дейді. Қазақ халқының этногенезінің бастауын қола дәуірінен басалсақ, ал оның ұлттық сипат алған кезі 15-ші ғасыр. Ол бір ерекшелігі саяси оқиғалар менен этникалық процесс үрдістер екеу дамып бір жағы арната тоғысқан. Ал енді Кереме Жәнібектің Әбілқайыр ханнан бөлінуін қараңыз. Егер сол кезде мен өзім диссертациям мәлік кітап болып шықпай жат, сонда бар. 92 тайпадан тұрған көшпелі өзбектер мемлекеті өз ішінде үш үлкен тайпалық одақтан тұрған екен. Біріншісі маңғыттар, екіншісі шибандықтар, үшіншісі кейін қазақтар деп аталған. Мен оны ордай жәнібектер деп жүрмін. Ордай жән ұлысының тайпалары. Осы үш ұлыстың құрамындағы тайпалар шамамен 30-тан асады. Бәрін олардың енді тайпаларын шығу тегін қарасаңыз, біреулері 50% мына кездегі немен келген, маңғол шапқыншылығына байланысты келген тайпалар, ал ордай жәнібек тайпалардың 70-80% арғындар, қыпшақтар, алшындар, үйсіндер жергілікті тайпалар. Ал сырттан келгендер аз. Ал енді жаңа қараңыз, Әбілқайыр мемлекет қалай ыдырады? Бірінші болып Әбілқайыр хандығынан Оқастың ұлдары Мұса мен Жаңбыршы бөлініп кетті. Бұл 1450-51 жылдар. Әбілқайыр ештеңе істей алмады. Екінші болып 1457 жылы Шайбан ұлысының жартысы бөлініп кетті. Берке Сұлтан. Мына Әбілғазы Баһадүрдің арғы аталары. Үшінші болып Керей мен Жәнібек бөлініп кетті. Егер сол кезде Керей мен Жәнібек бірінші болып кетсе, мүмкін Әбілқайыр оларды жібермеген болар еді. Қырғын болған болар еді. Яғни Сабыр Төбе Сары Алтын дейді ғой. Яғни соңынан бөлініп, ең соңында ешқандай жағы не болған жоқ, қиындық болған жоқ. Көрші мемлекеттің іргелес шекарасына көшіп барды. Ал енді бұл нақты қай жылы болып, бұл айналып келгенде, енді Дулатидің өзі сол кезде ар жағын бір құдай біледі деп, ол даталарды бергенде қазір біз бір тарихи оқиғаға байланыс береміз. Ұлы Отан соғысына дейін, одан кейін деп. Ал Дулатида бір датаны бергенде ерекшелік бар стилистикасы. Жағы 890, 840, 850 дөңгелек деп береді. Яғни қазақ хандарының билік ете бастауы Хижраның 807 жылдарынан басталады дейді. Көп мәселе шатастыратын бар ғой, біз өзбек ұлысы мен өзбек ұлысы ұғымымен Әбілқайыр хандығын шатастырамыз, екеуі бір деп қарастырамыз. Мүлдем олай емес. Өйткені өзбек ұлысын Әбілқайыр хандығын зерттеді деген ғалым Ахметов айтып кеткен. Ешқашан да дейді, Әбілқайырдың билігі бүкіл өзбек ұлысында жүрген жоқ дейді. Сондықтан қазақ ханды Керей мен Жәнібектің Әбілқайырмен араздасуын ол бір жағынан әулеттік соғыс, екіншіден ешқандай дерек ол Керей мен Жәнібек Әбілқайырдың қол астында болды деп ешқандай дерек айтпайды. Жаңа сен өзің сөзіңде айтып қалдың, бұл қазақ хандығының құрылуы деген мәселе қаншалықты маңызды деп. Өте маңызды мәселе. Біз бүгін тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Өздеріңіз байқадыңыздар ма, осы 20 жылдың ішінде қазақ хандығы осы жылдан құрылған деп дүркіретіп бір тойладық па? Тойлаған жоқпыз. Өйткені дәл қай жылдан құрылғандық жөнінде өзіміздің тарихшылардың арасында бір келкі болмай жатыр. Осын мәселені енді ары тартып бері тарта бермей бір жерге тоқтамға келетін мезгіл жетті. Жаңа Қанкел Махмұдович айтты ғой, бір негізгі тарихи бір дерек бар деп. Атақты Мұхаммед Қайдар Дуратидің жаңа тарихи рашидіндегі үлкен дата жаңағы 1465 жылға барып тіріледі. Осы мәселені біз ары тартып бері тарта бермей осы тоқтамға біз келуіміз керек. Қазақ хандығының құрылу туралы кем дегенде қазір 5 пікір бар. Көз қарас бар әртүрлі. Пікір бар. Бірінші пікірді негізін қалаған Вельяминов Зернов. Ол қазақ хандығының құрылуы шамамен 1456 деп айтады. Және сол Вельяминов Зернов сол академик болды. Өте беделді ғалым болды. Оның пікірін ешкім теріске шығарған жоқ. Кешегі 1950 жылдарға дейін 50 жылдан 95 жыл бойы осы пікір үстем болып келді. Мен кейін бір қызық болды, алдым. Осы неге 56 жыл дейді? Сөйтсем, ана парс тіліндегі деректі алғаш орыс тіліне аударған осы Вельяминов Зернов. Оған Шоқан алып келгені бар, басқа Азия департаментін алғандары бар. Сөйтсе былай деп жазған екен. Текст мәтінде мен оның ұйғырша мәтінде, парсша мәтінде қарап, орысша мәтінде қарап салыстырып шықтым. Неге 56 деген мәтінде жоқ? Ал неге Вельяминов Зернов бұны алған? Қайдан алған? Сөйтсе ол кезде дестік жақта Әбілқайыр қаны билеуші болып тұратын деген сөз бар. Соны алғанда жақсаны ашып, қазіргі кезде түсінікті мені соңына беріп жатады ғой. Ал ол кезде ондай жоқ, сол жақсаны ашатында бұл 1456 жыл деп қойған. Ары қарай Керей мен Жәнібек Әбілқайырға наразы болып кетіп қалып қанды құрт дейді ғой.
кейін келе шыққан басылымдарда осы 56 жақсын ашып береді да, яғни Керей мен Жәнібек 56 жыл бөлініп кетіп қанды құрды дейді. Міне 95 жыл бойы осы пікірді ешкім жоққа шығарған жоқ, солай келді. Ал бірінші болып бұған жоққа шығарған Семенов, одан кейін өзіміздің тарих факультетін бітірген КазГУ-де Сапар Ибрагимов. Олар тіпті бұл асып кетті. 57 жылға екі томды шыққан кезде қазақ хандығының құрылуын бірі Мұхаммед Шайбани ханның, Әбілқайыр немересі, өзінің жақтастарымен Орта Азияға кетіп қалуы бар ғой. 15-ші ғасыр 90 жылдары. Ал Ибрагим болса, ол қазақ хандығының құрылуын 16 ғасырдың 30-шы 40 жылдарына барды Хақназар ханға. Ол енді структурасы не алды? Мәскеу мемлекеті қалай құрылды? Бірінші Мәскеу князьдығы және айналасын басқа уделді князьдар топтастыра бастады ғой. Сол сияқты Ибрагим айтады. Қазақ хандығы құрылмастан бұрын жеке қазақ сұлтандарының ұлыстары болған. Оларды міне Керемезе олар бірігуінің нәтижесінде, яғни ол келіп қазақ хандығының құрылуын Хақназарға келіп тіреп отыр. Бұны жоққа шығарылды. Бұны енді сәт шыққан том деді. Ал келесі үшінші пікір, бір мына бес томдық қазақ сыр тарихы жазылды ғой, тарих институты. Сонда Клавдия Антоновна Пешулина дейтін ұстазымыз, ол ана пікірге де бұрынғы айналып келген аңыздарға сүйенген жоқ, нақты деректі не делінеді, соны берді. Яғни қазақ сұлтандарының билік ете бастауы хижраның 840 немесе 1465-66 жылдарынан бастау алады. Ар жағын бір құдай біледі. Осы деген датаны алды да қазақ хандығы 65-66-та құрылды деді. Осы дата кеше міне 91-ге дейін келді. 91-дің кеше Манас Қозыбаевтың кезінде тағы да көп томдық жазылған кезде осы пікір тағы да осыған негіз қалды. Бірақ та мынандай мықты шығыстанушылар бар, Юдин, марқұм болып кеткен Султанов, олардың бәрі мойындайды. Яғни Мұхаммед Қайдар Дулатидің айтып отқан датасы 10 жылға дейін қателігі бар. Ол шамамен беріп отыр. Мысалы айтайын, бір қанады айтайын. Қазір күнде Ұлықбекті білеміз бәріміз, иә? Ұлықбектің нақты қай жылы, қай күні, тіпті сағатына дейін қайтыс болғаны белгілі. 1449 жылдың 25 октябрінде түске таман. Бұл басқа деректермен мойындалған. Ал Дулати оны тағы да 10 жылға дейін қателесіп береді. Егер оның несін алсақ, Дулати бойынша Ұлықбек 1456 жылға қайтыс болған. Яғни 10 жылдың ішінде айырмашылық бар. Және ол бірінші томы Дулатидің налып қалмаңыздар, оның кітабы екі томнан тұрады, екі бөліктен. Екінші кітабы мемуар. Яғни өз көргенде онда бір дата болжаммен айтылмайды. Ал екінші кітабы тарих. Онда 7 дата осындай болжаммен айтылады, 7 жерде анығын бір ала біледі дейді. Соның бірі қазақ хандығының құрылуына байланысты. Ары қарай енді айтайын, келесі пікір. Келесі пікірді негіз қалған бірінші Сұлтанов. Ол айтады, Керей мен Жәнібектің бөлініп кетуі бар дейді. Бірақ ол басқа елге барған жерде қалайша толыққанды мемлекет бола алады? Егер басқа бір билеушіге қарап отырса, қабағына қарап отырса, толыққанды мемлекет емес. Ол мемлекеттің, дербес мемлекеттің басталуының алғаш кезеңі. Ал қай кезде аяқталды дейді? Олар қай кезде Дешті Қыпшақтан Әбілқайыр Шайбанилық әулетті ығыстырып шығарды? Сол кезден бастап міне дербес қазақ хандығы құрылған дейді. Бұл дейді 1470-71 жыл деп. Мен енді телефонмен сөйлескенімде ары қарай өзімнің пікірлерімді ұсыныстап отырмын. Олай болса қазақ хандығының құрылу барысы бір күнде болмаған, бір жылда болмаған, бір 13-14 жылдан тұратын тарихи желіден тұрады. Оның басталуы бар, аяқталуы бар. Басталуы көшіп кетті 1457 жылдың күзі болса, ал аяқталуы 1471 жылдар. Біз идеологиялық тұрғыдан, тарихи тұрғыдан Ақ Орданың, Алтын Орданың хандарын өзімізге тұлға ретінде, үлгі ретінде пайдалана аламыз ба, пайдалана алмаймыз ба? Алтын Орда деп айтып отырмыз. Алтын Орда дұрыс. Алтын Орда ол бізге тарихымыз байланысты Алтын Орда. Бірақ біз ескеруіміз керек. Сол 13-ші ғасырдың өзінен Алтын Орданың құрамынан жеке бір мемлекеттің қалыптасуы басталды. Бұл Ақ Орда, кейін Орда ежен ұрпақтары қалыптастырған. Сондықтан Алтын Орда емес, біз Ақ Орданың хандарын дәріптетуімізге болады. Ақ Орданың қазақ хандығының. Жақында бір аңыз адам дейтін журналға мен бір сұхбат бердім. Сонда Жошы хан туралы әңгіме болып, журналист маған сұрақ қойды. Аға, осы Алтын Орданың қазіргі тікелей мұрагері деп кімдерді айтамыз деп. Қазір орыстар өздеріне Алтын Орданы икемдеп жатыр. Мен сол кезде былай жауап бергенмін. Жалпы орыстың жері Алтын Орданың құрамында болған жоқ. Ол бар болған ол тәуелді, жартылай тәуелді территория болды. Ал Алтын Орданың құрамында болған, Алтын Орданы қалыптастырған тайпалар, халықтар деген болсақ, біздің қазір мына Еділ мен Жайықтың орасы Ақ Орда немесе біздің Қазақстан, және
жайықта Еділден ар жағы батысқа қарай жерлер Қырым, Астрахан, Татар, Башқұрттар. Енді осылардың ішінен қай халық қазір өз мемлекетін ерес құрып отыр. Қырымда бұрын Қырым республикасы болды, қазір Қырым татарлары бар, бірақ мемлекет жоқ. Астрахан хандығы жоқ, Сібір хандығы жоқ. Татарлардың өзі қазір Ресей Федерациясының қол астында. А осы жағына келгенде қай осы Алтын Орданың құрамында қай халық қазір дербес өмір сүріп отыр? Қазақстан республикасы. Олай болса қазақ халқы Қазақстан республикасы айналып келгенде алыстан қарайтын болсақ, Алтын Орданың тікелей бір мұрагері деп санай алады. Өте дұрыс айтасыз. А олай болса Алтын Ордадағы және Ақ Ордадағы қандардың бәрі біздің тарихымызда ерекше орын алады. Шынында мемлекеттік хатшының маусым басында жасаған баяндамасы біздің бүгінгі әңгімемізге үлкен түрткі болып отыр. Жалпы тарихи санамызға үлкен серпін берді. Жаңа береке бастаған әңгімен жалғастырайын. Шыннан да осы әңгіме қозғалу керек еді. Шыннан да біздің жоғарыдан нұсқау түспесе қимылдамайтын әдетіміз ғой. Шынайы тарихымыз жазылу керек еді. Алтын Орда әлі күнге дейін иесіз қалған тарихтың үлкен империясы. Ондай ұлы империя адамзат тарихында болған да емес. Бұған дейін Қазақстан неге оны мұрагер болудан қорықты? Өйткені Қазақстан коммунистік санадан Ресейменен жаңа қырғи қабақ болғысы келмеді. Алтын Орда Ресейге 300 жыл билік жүргізген империя ғой. Енді шындықты айтатын кез келді. Алтын Орданың жаңағы Ерсайыннан бастап Еуропаға шабуыл жасаған кезде негізгі әскері біздің ата-бабаларымыз болды. Балқан тау, ол да біздің көрген тау деген сөз содан қалған. Негізгі әскері ата-бабаларымыз болды біздердің. Ал монғолдар болатын болса, тарихи деректер 4000 нөкер ғана Шыңғысханға еріп қазасыңға келген жайлы айтылады. Қалған әскердің бәрі біздің ата-бабамыз. Оны біз мойындаудан қорықтық, өйткені Еуропадан қорықтық, евроцентризмнен қорықтық, Ресей идеологиясынан, анау советтік идеологиядан қорықтық. Енді бәрін жаңағы Марат Тажин айтпақшы, шынайы догмадан құтылып, шынайы айтатын кез келді деп ойлаймын. Өтірсіз, Светлана ханым, сіз осы жерде тағы барамыз. Ағамыздың сөзіне байланысты айтайын деп отырмын. Алтын Орданы қазақ өзіне жекешелендіріп алғанына мен қарсымын. Ол Алтын Орданың тарихы, тағдыры қазаққа ғана емес, қырғызға да, өзбекке де, татарға да, башқұртқа да, ноғайға да бәріне ортақ тарих. Ал біздің дараланғанымыз тіліміздің, мәдениетіміздің, мемлекетіміздің дараланғаны ол жаңа Керей мен Жәнібектің қазақ хандығын құрғаннан. Сол уақытта қазақ деген хандық құрылды, қазақ деген халық пайда болды. Біз соны ұстап жалғастырып келе жатырмыз. Ал енді оған дейінгілердің тарихы, тағдыры, мемлекеті үлкен адамдар, ұлттар қауымдастығына ортақ. Біз оны жекешелендірмейміз. Жекешелендірсек біз тағы қателесеміз. Біз бірақ соған қатысымыз бар екенін мақтан етуімізге болады. Ол Алтын Орданың да бүкіл осы Жошы ұлысын мекен еткен тайпалардың ортақ тарихы деп. Сонымен қатар біз ұмытпайық, мынау Моғолстан мемлекеті болды, Шағатай ұлысының бір бөлігі болған. Онда біздің осы кіші жүздің, ұлы жүздің тайпалары мекен етті. Олардың тарихын айтамыз. Олар да біздің бір үлкен, бір ауқымды бөлігіміз ғой, қазақтың ұлы жүз тайпалары. Наймандары болсын, осы жерде аталған деректерде аталған сол кезде үйсін болсын. Бұл Моғолстанда біздің тарихқа тікелей байланысы бар. Оның тарихын айтсақ, Тоғлық Темірдан тартсақ, оның бәрін дәріптеуге болады. Бірақ бізге етене жақыны негізі бұл Ақ Орда хандығы, Ақ Орда мемлекеті. Содан жалғастырып, Ақ Орда қазақ мемлекетінің негізі деп айтып келеді. Ал қазақ хандығы соның бір даму, жаңа бір көрініс, өз атауымен, қазақ деген атауымен даму кезеңі. Ол дәлелдеген ол. Бізде дерек өте бай, біз білмейміз. Шыны керек біз Мұхаммед Хайдарға бір байланып қалдық та, одан кейінгі Махмуд ибн Валидің Бахр әл-Исран. Екеуін салыстырсаңыз, даже Махмуд ибн Валидің қателескен жерлері бар. Біздің кейтарысшылар оны да байқамайды. Айтады да, Махмуд ибн Валид былай жазды дейді. Бірақ қателес өз ойынан, ол қанша уақыт өтіп кеткен, жүздеген жылдар өтіп кеткеннен кейін жазғаннан кейін қателескен жерлері бар. Одан басқа деректерді салыстыру керек. Соны салыстырып отырып, Сұлтан айтады, мынау Гератта Абу Саидтің қалыптасқан ол деректерде жазылған шық. Біздің мәселе деректерді білмеуімізде. Қолға алып жатқан шаралардың бірі осындай даулы мәселелерді, осындай пікір тудыратын мәселелерді қайтадан қарастыру, соларды жаңа деректермен, жаңа көзқарастармен жаңағы байыта отырып, біздің бір ортақ тұжырымға келу мәселесі.
міне жаңа сіз айтып кеттіңіз, оқулықтарда мысалы жаңағы мына жас жеткіншектерге осындай мәселелерді қалай біз жеткіземіз, қалай жаңағы дәріптейміз деп. Негізінен қандай мына Қазақстан территориясындағы қазіргі мына біздің территориядағы өткен қандай тайпа болсын, ұйым болсын, ру болсын, мемлекет болсын, оның бәрі біздің негізгі ата бабаларымыз. Сондықтан да ол сол тарихты біз оқуымыз керек, оны жеткізуіміз керек, оны дәріптеуіміз керек. Менің айтарым, мына мемлекеттік ке байланысты бұл әлі де алда шешілетін мәселе. Сондықтан да бұның шешімі табыларды деп ойлаймын. Себебі мына неге байланысты, біздің тарихты, ұлттық тарихты зерделеуге байланысты қазіргі кезде деректерді жинастыру, мына шетелден дерек әкелу мәселесі, шетелдің мұрағаттарында, кітапханаларында жаңағы жинақталған біздің құжаттарды әкелу мәселесі қолға алынып жатыр. Мүмкін соның ішінде бір осы мәселені шешетін жаңағы датаны, нақты датаны белгілейтіндей бір дерек табыла ма деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Бір шаңырақтың астынан 6 бала бөлінетін болса, оның ішінен біреуі қазақ болатын болса, қара шаңырақтың аты Алтын Орда болатын болса, яғни мен соның бірі ретінде, қазақ мемлекеті ретінде Алтын Ордадан неге мен бас тартуға тиіс? Ол Алтын Орда менің шаңырағым десем, оның ішіндегі хан менің әкем десең, ол жекешелендіру болып есептелмейді ағайындар. Менің оны толық айтуға правам бар, өйткені Алтын Орданың ту тіккен жері қазақ жері ғой. Ту тіккен жері. Содан кейін негізгі әскері біздің ата бабаларымыз болды деп отырмыз. Өкінішке орай тарихшылар осыны зерттемеген екен. Әскер кім болды? Ол халықтың әлі күнге дейін жадында бар. Балқан тау деп отырған содан шыққан. Әлі күнге дейін халықтың ауыз әдебиетіне үңілсеңіздер, сол мынау біздің ата бабаларымыздың сол жаңағы Еуропаға жорыққа қатысқанның бәрі бар түрлерін табылады. Оның үстіне мына содан кейін егер де біз жаңағыдай жекешелендіріп алудан қорқатын болсақ, ана 6 баланың 5-еуі сөзсіз жекешелендіріп алуы мүмкін. Сондықтан біздің толық құқымыз бар. Мына ту тіккен жер деп Алтын Орданың хандарына оларды ұлықтауға, насихаттауға және ұлы империяның ту тіккен жері деп мақтан тұтуға құқымыз бар. Дұрыс айтасыз. Құрметті студия қонақтары, біз қазір екінші сюжетке назар аударайық, содан кейін әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Мемлекет іргетасы бұдан да былай нық болуына тарих ғылымының рөлі зор. Ал енді ұлттың біртұтас тарихын қалай жазуымыз керек? Кеңейтілген отырыста мемлекеттік хатшы Қазақстан тарихы ғылымының алдында нақты сынақ тұрғанын айта келе, елбасының тарих толқынындағы халық деген атпен тарихи зерттеулердің арнаулы бағдарламасын жасауды тапсырғандығын және оның негізгі мақсаттары да айқын екендігін жеткізді. Қазіргі Қазақстан тарих ғылымы шын мәнінде алғанда жартыкеш ғылым. Жартысы негізі бар, жарты негізі жоқ ғылым қазіргі тарих ғылымының. Кез келген ғылым шықылды, тарих ғылымының да өзінің негіздері бар. Табан тіреп тұрған негіздері бар. Ол археология, ол этнология, ол тарихнама, ол деректану. Ал қазір бізде археология бар, жақсы жаманды, дәстүрлі археология бар, этнология бар бізде. Ал енді тарихнама мен деректану назардан тыс қалып кеткен бізде. Әрине, тарихшылардың оны ашық шынайы тарихты жазуға деген мүмкіншіліктер болған жоқ. Тіпті бір ғана мысал келтірейік, Бекмұхан Ыбысын тарихты белгілі. Яғни осы Кенесары қозғалысына байланысты Ермұхан Бекмұхан бабамыздың тарихи көзқарасы алғашқы 40-шы жылдардағы көзқарасы менен 50-60-шы жылдардағы көзқарасы екі түрлі. Себебі алғашқы шынайы көзқарасы, яғни Кенесары қозғалысын ұлт-азаттық қозғалыс деп сипаттап, бұны патша үкіметінің отаршылдық саясатына қарсы жүргізген күрес деп көрсететін болса, кейіннен бұл қозғалыс феодалдық монархиялық қозғалыс, яғни қазақ қоғамын кері тартушы хандық билікті қалпына келтіруге тырысқан деген сияқты сипаттай беріліп, мүлдем тон теріске айналдырып жіберді, дұрыс айтқанда тонын айналдырып жіберді. Ал осындай жағдайда қазақ тарихшыларының мынау тарихты шынайы зерттеуге кейбір жағдайлар мүмкіндік болмағандығы рас. Қазақстан тарих ғылымы қалай пайда болды? Неге осы күнге дейін ұлттың тарихы жазылмады? Егер ғылым бар, 70 жылдан асты. Міне, келешекте қандай болу керек, қандай міндеттер атқару керек, осының бәрін зерттеп зерделейтін ғылым ол тарихнама болу керек.
Ал сол тарихнама ғылымының жоқтығы бізде осындай жағдайға душар етіп отыр. Біз әлі ненің бар екен, ненің жоқ екен, әлі нені зерттеу керек екенін білмейміз. Егер оның бәрі айқын болса, мемлекеттік хатшы бізге мынаны зерттеңдер, мынаны зерттеңдер деп айтар ма еді? Екінші бөлігі, үлкен негізі, ол деректану ғылымының жоқтығы бізде. Бізде деректерді жинап жатырмыз, бұрыннан өз деректеріміз де бар. Мынау шетелде әкеліп жатырмыз. Ал соны зерттеп зерделейтін, соны өңдейтін, соның ішіндегі шынайылық ақпарат ала білетін, оны неге ғылым енгізе білуге үйрететін ғылым, ол деректану ғылымы. Қазақ тарихы журналының бас редакторы Әбділдабек Салықбай ұлттық тарихты жазуда ауызша деректерде ескерілу керек дейді. Кеңес үкіметі заманында біздің тарихшылардың көбі жазбаша тарихқа, жазбаша дерекке және заттай дерекке ғана жүгініп келді. Енді жазбаша дерек бар, заттай дерек бар, ол өз алдына. Содан кейін ұлттың жаңағы тарихи жырдастандары бар ғой. Сосын мына топонимика, жер сулаттары бар. Онда да тарих жатыр кәдімгідей. Сөз төркіні, этимология дейміз ғой. Онда да жатыр, шежіре бар бізде. Біз осы күнге жеткен шежірелер жаңағы тарихымыздың көбі шежіре арқылы келді. Ол шежіреден бар, соның бәрін қорытып келіп, синтез жасап, содан бір тарих шығару керек та. Сонда мүмкіндігінше ол шынайы тарих сол болады деп ойлаймын. Тарихшылардың бірқатары тарихты қайта жазу керек деседі. Бұған дейінгі тарихтың жазылуында кеткен басты кемшіліктер неде? Нені өзгертіп, нені толықтыру керек? Тарихты бізде де манағы оқулықты ашып алсаң, кілең сандар, цифрлар, хронология, ол жерде как адам жоқ сияқты. Ал шын мәнінде де тарихты жасайтын біз қоғам дегенменен, Бұқара халық дегенменен, сол Бұқара халық пенен қызмет жасайтын, сонымен басында жүретін, қасында жүретін бұл жеке тұлға, адам. Сондықтан осы қазіргі кезде тарихшылардың бір міндеті тарих ғылымын сол тұлғалар арқылы зерттеуді қолға алу керек. Сонда ғана тарихтың із ашылады, мән мағынасы ашылады. Басты мәселенің бірі тарих мәселе, тарих барлық қоғамдық ғылымдардың өзегін айналу керек деді. Орта буыны болу керек деді. Ал соларменен байланыс жасайтын, қай жерде не болып жатқан, мынау нелерменен, мұрағаттарменен, мұражайларменен, әртүрлі ғылыми зерттеу институттарменен осының бәрін нені жүйелі түрде ұштастырып байланыстыра жүргізетін бір ғылыми орталықсыз әркім әрқайсысы өзінің несіменен кететіндігі, бетіменен кететіндігі ол анық. Қолдан келсе іріткі салғысы келетіндер жоқ емес. Олай болса, алда айқын мақсат бар, міндет бар. Енді шегінерге жол жоқ. Жалқаулыққа бос сөзге бой алдырар уақыт та жоқ. Міне, өте орынды айтылған дүние. Алтын Орда адамзаттың тарихында ең ұзақ өмір сүрген империя. 260 жылды ма, біз Зардыхан Қинаятұлы деген тарихшы ағамыздың айтуынша 260 жылдан аса өмір сүрді. Сонымен қатар, Ресей империясы деген бар. Ресей империясының құрамында да біз болдық. Сонда қалай Алтын Орданы келеміз, сонда біз тағыдан да Ресей империясын тағдырлаймыз сонда? Әр нәрсенің өзінің орны бар. Ол мына тарихи уақыт, тарихи кеңістік деген бар. Сол белгілі бір тарихи кеңістікте, тарихи уақытта біз мына тайпалар сол ненің құрамында болдық. Осы жерде болған ол ақиқат. Ал енді Алтын Орданың құрамында болды деген Алтын Орданың бәрін біз дәріптеп, Алтын Орданың бәрін өзімізге енбеген бар. Иә, оның белгілі хандарын дәріптеуге болады, бірақ ана біз Алтын Орданы тұтастай біз оны қалай болады? Алтын Орданы да сол заманда Алтын Орданы бізге қой үстінде бостан жұлтқан заман болған жоқ қазақ халқы үшін. Ресей империясы мен Алтын Орданың қазақтың тағдыры үшін екі түрлі маңызы бар. Алтын Ордада қазақ Алтын Орданың жаңағы отар елі болған жоқ, қожайыны болды. Өйткені негізгі халық осы далалықтар болды. Жаңа 92 деді ме, ұру сол негізгі халық болды. Халық тарихтың иесі болатын болса, Алтын Орданың иесі сол 92 ұрулы ел. Жалғыз бір-екі саусақпен санағандай хан емес. Ана ханы маңғол, айналайындар. Соны айыру керек. Ана 92 баулы ұрулы халық біздің қазақтың құрамында соның 60-ы әлі күнге дейін бар. Солар негізгі тарихтың иесі солар. Ал енді Ресей құрамында біз отар ел болдық. Отар ел болдық, сондықтан біз мақтан ете алмаймыз. Ресей тарихының, империясының тарихыменен орыстар әлі күнге дейін мақтан етеді. Неге біздің айырмашылығымыз осы? Мақтан етеді. Ермак орыстар үшін батыр, қазақтар үшін жаулап алушы, қанды бала қарақшы. Қараңыз қандай айырмашылықтар бар. Мінекей мынау тәуелсіздік заманында осының бәріне акцент жөнді қойылу керек деп ойлаймын. Қазір барып кез келген Қытайға айтып көріңіз, сен 17-ші ғасырда 1644 жылы анау неден қырдан манжурлар келген кезде ұлт пен мемлекет болып тұтастың деп айтып көр, мойын дүзіп алады мысалға.
Қытайлар айтады, біздің тарихымыз, біздің заманымызға дейінгі 10 ғасыр ары дейді. Сөйтеді тағыны мин, цин, таң, паң деген ана жеке-жеке кезінде құрылған династиялар, мемлекеттер, неше түрлі ұлттарды біріктірді, шатасты, қаттан ыдырады, қайттан біріктірді, бірақ барлығын тұтас бір ұлы Қытай халқының тарихы деп қарастырады. Мынау біздің тарихымыз үлкен қасіретті тарих. Оны тарихымызды оқудың өзі трагедияға айналды деп ойлаймын. Өйткені оны жөнді оқу болған жоқ өзі шын айтқанда. Өйткені біз кеше ғана енді ес жиып, бүгін ғана сол тарихты жазғалы отырған халықпыз шынында. Ал енді оның себебін айтайын, неге олай болды, бұл неге қасіретті тарих дейміз. Өйткені бұл тарих, түркілердің тарихы жаулардың қолымен жазылды. Ең қиыны осы. Қытайдың қолымен жазылды, Ресейдің қолымен жазылды, Иранның қолымен жазылды. Олардың бәрімен түркілер кезінде жауласқан елдер. Міне өкінішке орай, біз немесе еуроцентристік көзқараспен жазылды. Ресей тарихшылары да сол көзқараспен жазылды. Енді осының бәрінен арылуға жет болады. Мына Астанада бой көтеріп жатқан Түркі дүниесі институты, мінекей осыны солай қойды. Түркі академиясы осы ұлы тарихи қателікті жөндеу керек деп ойлаймын. Мыңдаған жыл түркілердің тарихы тек жаулардың жазуыменен солардың архивінде қалды. Өкінішке орай, біз соларды пайдаланып жүрміз әлі күнге. Светлана ханым. Мынандай бір мәселені біз негізінде шешіп алуымыз керек. Мына жерде тарихымызды қайта жазу керек деп айтып жатыр. Біздің тарихымыздың жазылған негізі бар ғой. Ондан біз бас тартпауымыз керек. Біз соны жаңашалап, соған табылған жаңағы деректерге көзқарас, сол көзқарастарды, пайымдауларды енгізуіміз керек. Неге біз осы айғайлап бар жерлерде де айғайлап жатыр қазір кезіміз. Әсіресе мына тарих осы ұлттық тарихты зерделеуге байланысты жаңағы мына кеңестен кейін негізінде ол дұрыс емес. Тарихымыздың негізі бар. Оны жаңашалап, жаңа көзқарастармен қайтарып жазу керек. Мына жерде жаңа сюжетте көрдік. Атабаев мырза жаңағы жарты кеш жаңағы тарих деп жатыр. Ол өте дұрыс емес деген пікірден мен өткен. Себебі тарихымызды ары қарай байытып, бізге мемлекет хатшы бұны жаз деп отырған жоқ. Бұны толықтырыңыздар, дамытыңыздар. Мына ұлтымыздың жастарына тәрбие беретіндей, соларды патриоттық сезімін оятатындай сондай деңгейге жеткізіңіздер, ашыңыздар, ғылыми баға беріңіздер деп отыр. Сондықтан да осыны шатастырмау керек. Қазақтың ең алғашқы тарихын жазған білесіз ба кім? Ано ежелден бастап өз заманындағы қазақтың тұңғыш тарихын жазған кішкентай 55-60 бет Шәкәрім Құдайбердіұлы. Оның әдістемесі қандай? Ол қазақ тарихын Адам ата Хауанадан бастайды. Онда мемлекеттер төменде тұр. Бірінші орында этникалық тұрғы тұр. Егер этникалық тұрғыдан жазылса, ано біз айтқан жақ қола дәуіріндегі этногенез процесі бірінші орында тұрады. Ал мемлекеттер сол қалыптасқан мемлекеттер. Сонда біз Қытайда сияқты, Қытайда 5000 жылдық тарих үзілмесе, біз ана қола дәуірінен күні бүгінге дейін Қазақстан жеріндегі этникалық процесс қазақ халқының тарихын үзбейміз. Ал мемлекеттер басқа оқу, олар екінші, үшінші қатар тұрады. Шәкәрім болсын жазған, менің ойымша мемлекеттік қатысын ұсынып отқан жаңа әдістеме туралы жазыңдар десе, мына тұрған біз базамыз, біздің тарихымыз бар. Тіпті Қазақстан тарихын білесіз бе? Қанша оқулық бар? Үш адам саусағын қосса, одан аз оқулықтан. Қазір оқулықтар көп. Бірақ айналып келген бәрі ұқсас, бәрінің методологиясы бірі неден шыққан. Мемлекеттік хатшы Марат Тажин мырза айтты, тарихты толықтыру керек, тарих жастарға идеологиялық күш беру керек деді. Жаңа Берекеттің өзінің сөзіне байланысты айтайын дегенім, қытайлықтар неге өзінің тарихымен мақтанады десеңіз, олардың 5000 жылдық жазуы тұр. Парсының Пехустин жазуы тұр. Ал бізде ондай жазу болмай тұр ғой. Егер біздің өзіміздің Сақ дәуірінен өзімізге тән, Түркі дәуірінен өзімізге тән жазуымыз күні бүгінгі дейін сақталып отырса, біз айтар едік, міне, менің тарихым өз көзіммен, өз қолыммен жазылды деп. Біз ондай мүмкіншілікке ие бола алмай қалдық. Содан кейін басқаның дерегіне сүйенуге, сондағы айтқан мәліметті қорытындыға мәжбүрміз. Біздің қасіретіміз төл дерегіміздің аздығында жатыр. Біршама деректер бар, бірақ кейінгі 15-16 ғасырлардағы мемлекеттер бойынша деректер жоқ. Мен бұрын ойлайтынмын, бұл қазақтар бойынша неге жазба деректер аз деп ойлайтынмын. Өйткені бұл көшпелі өмірден шығар деген пайымдар жүрген. Сонда қалыптаспаған, иә, сонда қалыптасқан. Бірақ ол бірақ өйтіп айта беруге де болмайды. Өйткені былай қарасаңыз, мынау Қырым хандығы бар. Бірақ дерек бар өзінен шыққан. Қазан хандығында бірақ дерек бар. Астрахан хандығында бірақ дерек. Болды. Басқа деректер жоқ. Сол жоқ. Енді жойылды ма? Ондай деректер бізде ол жойылды деген не жоқ. Жойылды деген ақпарат жоқ, бірақ болуы да мүмкін.
кінеді. Бірақ бізге қазіргі күні біліп отырғанымыз сол. Сондықтан біз оларды пайымдағы дағанда бар ғой, сол кезде осы деректерді, сол жазылған деректерді, жазба деректерді ауыз әдебиетімен салыстырып жазуымыз керек. Біздің бабалар сөзі шықты ғой, 100 томдық. Міне бұл біздің негіз. Осыны басқа жазба деректермен салыстырсақ, біз қазақ тарихын сонда табамыз. Енді құрметті студия қонақтары, мемлекеттік хатшының айтқанына байланысты, дәл қазіргі таңда қазақтың тарихына не қосу керек? Енді біз түбегейлі оны қайта жаза алмаймыз. Светлана ханым өте жақсы айтты, негізі бар, бірақ біз оған не қосу керекпіз? Қай осал тұстарына мән беру керекпіз? Қай жерлерін жақсарту керекпіз? Және біздің тарихымызды идеологиялық құрал ретінде, жастарды тәрбиелейтін идеологиялық құрал ретінде пайдалану үшін не істеу керекпіз? Тарих жазылады, жазылғанда, оны енді тіпті жазылмаса да қазіргі көз ашық халық біледі Қазақстан тарихының негізгі асу тұлғаларын, тұстарын біледі. Өкінішке орай бір нәрсе, біз әлі қолға алмай жүрген бір нәрсе бар. Дамыған елдер өз тарихының виртуалды нұсқасын жасап жатыр қазір. Экрандық нұсқасын жасап жатыр. Айналып келгенде біздің оқулықтарымыз жаңағы кішкентай ғана бір 2000 тиражбен шығатын болса, ал енді мынау экранға шыққан кезде ол ондаған миллион, жүздеген миллионды бірақ қамтиды ғой. Сонда негізінен сол экраннан алған деректер халықтың тарихы болып миға сіңеді екен қарап отырсақ. Қазір бүкіл әлемде сондай тенденция орын алып жатыр. Анау Александр Великий деген фильм шықты, немесе анау жаңағы Египеттің ханшайымы туралы толып жатыр. Бәрі экранға шықты қазір. Егер де біз өз тарихымызды сол Алтын Орда дәуіріндегі дүбірлеткен, әлемді дүбірлеткен ұлы даланың ерліктерін немесе оның трагедиясын экранда көрсете алмайтын болсақ, оны кітаппенен еш уақытта біз насихаттай алмаймыз. Соны айтқым келеді. Жалпы 7 деген сан киелі ғой. 7 классикалық ғылым бар. Соның бір тарих. Тарихтың 7 саласы бар. Және тарихтың атқаратын 7 бір міндеті бар. Мен соған тоқталсам деймін. 7-сі бірінші тарих ол білім және ғылым. Тарих ол тәлім және тәрбие. Тарих ол саясат және идеология. Міне осы ана келгенде қазіргі кезде әрбір менің ойымша 20-25 жыл сайын бүкіл елдің тарихы әрбір буын жаңа ұрпақ пайда болған сайын соған заманның талабына, технологияның дамуына сәйкес тарихты соған икемдеп отыру керек. Негізгі өзек қалады. Бұрынғы том-том кітаптарды қазір оқымайтын заман келді. Оның бәрі көзбен көруге болады. Жаңа ағамыз айтқандай, оны жеңілдетіп, санаға әсер етіп, жеңілдетіп берсе, тез қабылдайды. Тарихты негізі жасаушы да халық, таратушы да халық. Сондықтан да біз халықтың игілігіне еңбек етуіміз керек. Тарихтың жаңағы осы айтылып жатқан көптеген кемшілік тұстары, толық емес тұстарын толықтырып, соған ғылыми баға бере отырып, өзіміздің жаңағы Қазақстан тарихын әлемдік деңгейге көтере білуіміз керек деп ойлаймын. Тарих деген бұл ғылым. Ғылым болғаннан кейін бұл жай ғылым емес, бүгінгі тарих бұл пәнаралық ғылым. Оның ішінде ол бір деректі алу үшін біз эпиграфика, нумизматика, басқа нәрселерді білуіміз керек. Біздің көп жазушы ғалымдарымыз кітаптарды оқиды, зерттеулерді оқиды да деректерді білмейді. Деректерді талдау керек. Тарих саласында біріншіден кәсіби мамандар айналысу керек. Әйтпесе қазір біз екінің бірі тарихшылар, біз қарсы емеспіз, бірақ олар адасатын тарихшылар көп жағдайда. Деректерді дұрыс білмейді. Құрметті студия қонақтары, сонымен біздің бүгінгі бағдарлама тәмам. Мүмкін емес бағдарламасының толыққанды әрі жазбаша нұсқасын сіздер әрқашан Жастар үні журналынан оқи аласыздар. Қазақтың тарихында біз ұялатындай ештеңе де жоқ. Сондықтан біз өз тарихымызды білу керекпіз және өз тарихымызбен мақтану керекпіз. Өз тарихымызды жастарды тәрбиелеу үшін идеологиялық құрал ретінде пайдалана білу керекпіз. Келесі аптада амандықпен жүздескенше, сау болыңыздар.